Парламенттің жоғарғы палатасының депутаттары электронды темекіні жарнамалауға тыйым салуды ұсынды. Сенатта Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне денсаулық сақтау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң екі оқылымда қаралды. Естеріңізге сала кетейік, құжатта темекі шегуге болмайтын темекі өнімдері мен вейпестердің айналымына тыйым салу және оларды әкелу мен өндіру үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Сенаторлар жарнамаға тыйым салу туралы норманы енгізіп, оны пысықтау үшін мәжіліске жолдады. Қырғызстан мен Словакия қосарланған салық салуды жою туралы келісімге қол қойды. Шарт табысқа салынатын салықтарға қатысты. Бұл құжат салықтан жалтарудың алдын алуға да бағытталған. Келісімге Қырғызстан тарапынан экономика және сауда министрі, Словакия тарапынан республиканың Бішкектегі төтенше және өкілетті елшісі қол қойды. Бүгінгі таңда Словакиядан басқа Қырғызстан мен басқа 35 мемлекет арасында осындай келісімдер әрекет етуде. Беларусь президентінің жарлығы енді дос емес елдерден келген адамдардың мүлкін иеліктен шығару мәселелерін түзетті. Бұл мәселе қаңтарда президенттің министрлер кеңесінің басшылығымен өткен кездесуінде талқыланды. Енді шешім келді. Құжат атап айтқанда, достасқан мемлекеттерден адамдардың мүлкін иеліктен шығару үшін рұқсат алу және алым төлеу талап етілмейтін жағдайларды анықтайды. Жарлық экономиканың тұрақты жұмыс істеуі үшін қабылданды, үкіметке белгіленген ережелердің қолданылуын түсіндіруге өкілеттік берілген. Өндірістерін туған жерге көшіруде батыс компаниялары көбейіп келеді. Кәсіпорындарға үйге жақын жерде зауыт салу тиімдірек болды. Мұның бірқатар себептері бар. Солардың ішінде технологияның дамуы мен логистиканы жеңілдету есебінен өнімнің өзіндік құнының төмендеуін атап өтуге болады. Бұрын офшоринг, яғни шетелде зауыттар салу құнының төмендігімен тартымды болатын. Кәсіпорындарға жұмыс күші арзан болғандықтан Қытайда немесе Индонезияда зауыттар ашқан тиімдірек болды. Бірақ уақыт өте келе офшорлық елдерде жалақы өсті. Және COVID-19, Панама каналының кебуі, Суэц каналының Evergreen жүк кемесімен жабылуы және Қызыл теңіздегі хусилердің шабуылдары сияқты қауіп факторлары жеткізу тізбегінің өте осал екенін көрсетті. Буэнос-Айрестегі көгөніс базарындағы сатушылар кірісі азайып бара жатқанына алаңдап отыр. Бұл ретте жарамсыз көгөністер мен жемістерді жинайтындар көбейді. Сонымен қатар Аргентинада инфляция екінші ай қатарынан баяулады. Ақпан айында 13.2% құрады. Қаңтарда бұл көрсеткіш 20%, ал желтоқсанда 25%-дан асты. Дегенмен, жыл сайынғы инфляция соңғы 30 жылдағы ең жоғары болып, ақпан айында 270%-ға жетті. Жаңа президент Хавьер Майлидің үкіметі елді ондаған жылдарға созылған терең экономикалық дағдарыстан шығаруға тырысуда. Майли билікке келгеннен кейін бірден үнемдеу шараларын енгізді. Ол энергетика және көлік салаларындағы мемлекеттік субсидияларды жойды. Сонымен қатар ұлттық валютаны құнсыздандырды. Нәтижесінде оның құны 2 есеге төмендеді. Бұл бағаның тез өсуіне әкелді. Майли экономиканы жақсарту шаралары алдымен жағдайды нашарлататынын, бірақ кейін елдің дағдарыстан бірте-бірте шығатынын түсіндірді. Ол сондай-ақ Наурыздың өте қатал болуы мүмкін екенін ескертті. Қазір аргентиналықтардың 40% кедейшілікте өмір сүріп жатыр.